Бәріңізге ассалауму алейкум, сіздермен бірге Керек арнасы. Фобия қайдан пайда болады? Фобия – еріксіз қорқыныш. Адам фобиясын басқара алмайды және дер кезінде тоқтата алмайды. Қарапайым қорқынышты логикалық түрде түсіндіруге, жеңуге болады. Фобиямен күресу оның пайда болу себебін түсіну қиын. Белгілі бір зат немесе құбылыстан қорқу нақты қауіпке сәйкес келмеуі мүмкін. Фобияның белгілері: тыныс алу жүйесінің қиындауы, тыншығу, ауыз қуысы құрғайды, қан қысымы жоғарылайды, жүрек айнуы, кеуде ауырсынуы немесе қысым, бас айналу, әлсіздік болады. Негізгі себептері: сарапшылардың айтуы бойынша фобия қалыптасуының бірнеше факторы бар. Олар биологиялық, генетикалық, психологиялық және әлеуметтік. Биологиялық және генетикалық фактор: ағзадағы тыныштандырғыш әсері бар қышқылдың гамма-аминобутир қышқылы қорқыныш пен үрейдің күшеюіне алып келеді, фобияның пайда болуына ықпал етеді. Қышқыл мөлшерінің төмендеуі ми жарақаты, есірткі, стресс және депрессиядан болуы мүмкін. Сонымен қатар фобияның себебі генетикалық фактор болуы мүмкін. Егер ата-анасында қандай да бір фобия болса, баласында да сол фобия жиі кездеседі. Психологиялық фактор: сөздерді немесе әрекеттерді дұрыс түсінбеу, стресс, депрессия және де басқа да психологиялық мәселелер фобияға алып келуі мүмкін. Белгілі бір қорқыныштар эволюция процесінде пайда болады. Мысалы, ашық кеңістіктен қорқудың тамыры сонау ертеде қоршалмаған жердегі жабайы жануарлардың шабуыл қаупі болған кезде жатыр. Әлеуметтік фактор: әлеуметтік фобияның пайда болуына ата-ананың тым қатал қарауы, құрдастармен қарым-қатынасының дұрыс болмауы ықпал етеді. Сондай-ақ әлеуметтік және материалдық жағдайға байланысты әртүрлі фобиялар пайда болуы мүмкін. Фобияның типтері: